Assalamu alaikum, hurmetli көрермен, Ұлт арнасының эфирінде ақпарат студияда Дархан Рахымжан сұрда аудармада Шырын Жанғабыл. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев отан ана монументіне гүл шоғын қою рәсіміне қатысты. Қатысушылар екінші дүниежүзілік соғыс кезінде қаза тапқан жауынгерлеріміздің рухына бір минут үнсіздікпен тағзым етті. Содан кейін президенттік оркестр мемлекеттік әнұранды орындап, құрмет қарауылы ротасы шараға қатысушылардың алдынан салтанатты түрде сап түзеп өтті. Қасым-Жомарт Тоқаев ардагерлермен әңгімелесіп, әрқайсысын жеңіс күнімен жеке құттықтады. Барша отандасымызға зор денсаулық, амандық тіледі. Şeşim 16 saat cumsa istedi. Ben tokudu, ben frontka jiberdik. Eşimiz 4 bala men şeşim kaldı. Bәрібір bizde asıradı. Elimiz aman bolsın, den sağlık zor bolsın. Jambılın jasın bersin, abayın jolun bersin. Kazakstan vnes огромный вклад в эту победу. Kazakstan jeñiske ülken üles kosta. Bizdiñ batırlarımızdıñ atı jönü kazır barşağa mälim. Қазақстандықтар тек ұрысқа қатысып қоймай, әскерімізге тылдан да үлкен қолдау көрсетті. Қазақ халқы соғыс кезінде босқынға айналған қанша жұртты бауырына басып, аман алып қалды. Бүгінгі мамыр күні, отан қорғау күні, жастарға деген үлкен саясат ретінде де, адамгершілік қасиет ретінде де, біздің желбіреген көктігімізді аспанға көтеретін керемет жастар өсіп келе жатыр. Мағжан Жұмабаевтың сөзімен айтқанда, мен сенемін жастарға. Президент жарлығымен бүгін Ұлы Отан соғысының ардагерлері Әбдіғали Қаймолдин мен Иван Гапичке халық қаһарманы атағы берілді. Сондай-ақ майданда көрсеткен ерлігі мен жан қиярлығы үшін алтын жұлдыз және отан орденімен марапаттады. Әбдіғали Қаймолдин соғыстан кейінде мемлекеттік және қоғамдық қызметке белсене араласқан. Әуелі Семей облыстық комитетінде еңбек етіп, артынша Түрксіб совхозы партия комитетінің хатшысы болған. Ал ардагер Иван Гапич 1945 жылы 24 маусымда Қызыл алаңда өткен жеңіс парадының қатысушысы. Бүгінде Батыс Қазақстан облысының құрметті азаматы. Халық қаһарманы атанған Иван Гапич осыдан 78 жыл бұрын Мәскеудегі жеңіс шеруіне қатысқан майдангер. Өз еркімен әскерге аттанып, оқ пен оттың ортасынан аман оралған ол, кейін ұзақ жылдар заң саласында еңбек еткен. Биыл 100-ші көктемін қарсы алған ақсақал бейбіт күннің қадірін жақсы біледі. Иван Гапич ғасыр жасаған соғыс ардагері, бірақ ақсақалға қарап олай деп айту қиын. Қуатты, қимылы ширақ. Соғыста үкіметінен аман оралған азаматты уақытты жеңе алмаған ба дерсіз. Сонау 1923 жылы дүние есігін ашқан ол, алыста қалған балалық шағын сағынышпен еске алады. Сол кездегі Ақмолада туып, кейін Қарағандыда өскен Иван Гапич жастайынан үздік қатарының алды болған. Очень увлекался спортом. Уже в 9 классе я получил Спортқа өте қатты қызықтым. 9-шы сыныпта оқып жүргенде спорттық гимнастикадан бүкіл одақтық разряд алдым. 1941 жылы осы спорт түрінен бір топ жастар болып жарысқа бара жатқанбыз. Сол кездегі астанамыз Алматы қаласына, бірақ жолы радиодан соғыс басталған туралы хабарды естідік. Хабарды ести сала бір топ бозбала өз еркімен әскерге сұранады. Тіпті бізді майданға жіберуді сұрап өтіндік дейді өзі. Осылайша Иван Гапич алдымен Ташкенттегі әскери байланыс мектебінде білім алады. 1941 жылдың қараша айында Мәскеуде жинақталып жатқан 551 байланыс батальонына жіберілген. Оқ пен оттың ортасынан аман оралған азамат 35 жыл ғұмырын заң саласына арнаған. Жыл өткен сайын азайған ардагерлердің өскелең ұрпақты тәрбиелеуде маңызы зор. Жеңіс күні жаңағы гүл шоқтарын қоюға баратын кісілер азайды. Ол бір 4-5 кісі ғана аяқтай жүреді. Енді жасырасы жоқ, ең жасы қазір 96-да. Жалпы жастар тәрбиелеуге бұлардың ең үлкен мына көз көргендердің, соғысты көзбен көргендердің үлкен зор еңбектері бар. Биыл Иван Гапич сынды күн санап азайған ардагерлерге кемі 1,5 миллион теңге өтемақы беріледі. Бірақ оларға керек ақша емес, тек бүгінгі ұрпақ қан кешкен батыр аталарын
ұмытпаса болғаны. Азамат Бейбітұлы, Елдос Есенбол, Азамат Әміреш, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Екінші дүниежүзілік соғысқа бұрынғы Семей облысынан 100 мыңға жуық адам аттанса, соның жартысы майдан даласынан оралмаған. Өкіншісі, бүгінде уақыт өткен сайын сұрапыл соғысты бастан өткерген ардагерлеріміздің де қатары сиреп барады. Қазір өңірде көзі тірі 12 майдангер ғана қалған. Солардың бірі Әбдіғали Қаймолдиннің жасы 102-де. Ол небәрі 17 жасында майданға аттанып, екінші дүниежүзілік соғысты түгел өткерген. Ауыр шайқастарға қатысып 4 рет жараланған. Харковты азат етуде, Сталинград түбіндегі қиян-кескі ұрыстарда ерлік көрсеткен. Ғасыр жасаған ардагермен тілшіміз Ержан Жақып тілдесті. Ерте мереке, сіздің мерекеңіз ме? Рахмет. Әбдіғали Қаймолдин 1921 жылы Семей облысының Абырал ауданында дүниеге келген. Жастайынан ұстаз болуды армандапты. Алайда 10-шы сыныпты аяқтай сала 17 жастағы жігіттің құжатына сол кездегі басшылар 3 жас қосып өзгертіп майданға аттандырып жіберген. Бірден Семейде жасақталған 105-ші атқыштар дивизиясы қатарында Сталинград түбіндегі қиян-кескі ұрысқа қатысады. Украина қалаларын азат етуде ерлігімен көзге түседі. Қарық көп кеңсілік көрді, оның ішінде Украина халқы айналайына. Воронеж қаласында біз барғанда әр жерде бір пешті мысырлар тасы етіпсі. Қала жоқ көп көтті. Бомбыда пісілген ғой барлығы. Иә. Енді Құдай сондай соғысты ұрпақтарымыз көрмес. Майдангер Харковты азат етуге 1-ші Украин, 3-ші Беларусь, Балтық майдандарында соғысқа қатысты. Атқыштар дивизиясы құрамында жаяу әскердің алдындағы ең қауіпті жерлерге жіберілді. Кенинсбергті алған үшін Қызыл жұлдыз, Отан соғысы ордені, жауынгерлік еңбек үшін сынды 40-қа жуық орден медальдармен марапатталған. Атамның жасы 102-де десем, сыныптастарым бәрі таң қалады. Ол кісі үйде үнемі соғыста көргендерін айтып отырады. Жасаған ерліктері жайлы мен құрбыларыма әңгімелеп беремін. Ол өте мейірімді. Атамды қатты жақсы көремін. Әбдіғали Қаймолдин қатардағы жауынгерден запастағы полковник шеніне дейін көтерілген. Соғыс аяқталғаннан кейін де әскери қызметті жалғастырды. 1947 жылы Семей ядролық сынақ полигонына шақырылып, стратегиялық құпия нысанды қорғауды қамтамасыз етеді. 102-ге келген қария әлі де тың. Бақтарға тілейдінім азалдық, көпшіл болу керек, халқыңды сүй. Халқың сүйсе, халық сені сүйеді. Әбдіғали Ақсақал 30 жылдардағы басынан өткерген ауыртпашылықтары көкейде сайрап тұрғанымен көп еске алғысы келмейді. Балашаға немере шөберенің қызығын көрген бақытты жан үнемі тәуелсіз еліміздің тілеуін тілеумен отырады. Ержан Жақып, Серік Нұртаза, Қазақстан ұлттық арнасы, Абай облысы. Жеңіс күні қарсаңында президент жарлығымен сізге халық қаһарманы атағы беріліп отыр. Халық қаһарманы атағын табыстауға рұқсат етіңіз. 102 жастағы майдангер Әбдіғали Қаймолдинге халық қаһарманы атағын облыс әкімі Нұрлан Оранқаев салтанатты түрде табыс етті. Айрықша ерекшелік белгісі алтын жұлдыз бен отан ордені тапсырылды. Ардагерді Шығыс өңірлік қолбасшылығының әскери оркестрі де құттықтап құрмет көрсетті. Ал қария ақ батасын берді. Халқыма тыныштық берсін. Кейінгі келе жатқан біз сияқты, мен сияқты отан үшін адал еңбек істеуге алдан нәсіп етсін. Биыл солтүстік Қазақстанда жеңіс күні мерекесін 7 ардагер атап өтпек. Олардың әрқайсысына 1,5 миллион теңге көлемінде материалдық көмек беріледі. Жеңістің 78-ші көктемін қарсы алатын ардагерлердің ең үлкені Қожатай Никібаев. Майдангердің жасы 98-де. Қариямен әріптесім Эльмира Каленова кездесіп қайтты. 80 жыл бұрын бозбала Қожатайдың басынан өткен отты күндері санасында әлі сайрап тұр. Соғысқа аттанған сәттен бастап, табаны туған жердің топырағына тиген шаққа дейінгі өмірі жадында ерекше жатталып қалған. Майдангер Украина, Румыния, Венгрия, Чехословакия жерінде соғысқан. Австрияның шекарасында болдық біз. Берлиннің шекарасына жақындап барғанда сонда бітті аяқтан соғыс. Содан 48 жылдың майында келдім.
Елге оралған соң шаңырақ көтеріп, жұбайы Айша екеуі 10 бала тәрбиелеген. Қазір өздігінен жүріп тұра алмаса да, көңілі түскенде қолына қалам алып, естеліктер жазады. Майдан даласынан үш бұрыш талып жеткен бір парақ қағаз талай адамның үзілген үмітін қайта жалғап сағынышын басқан анық. Ал бүгінгі бейбіт күннің қадірін білетін әскерилер мен дәрігерлер соғыс ардагерін мерекемен құттықтады. Күннен өсиет болса, жастарда қасиет болады демекші. Артымызда өсіп келетін өскелең ұрпаққа жақсы бір ізгі жол болсын деймін. Былтыр өңірде жеңіс күнін 15 соғыс ардагері атап өтті. Қарттардың қатары жыл сайын сиреп барады. Елмира Каленова, Ерлан Қалиев, Қазақстан ұлттық арнасы, Петропавл. Даңқты ерлікке мәңгілік құрмет. Жеңіс күні мерекесіне орай Түркістан облысы Пістелі ауылының тұрғындары екінші дүниежүзілік соғыс ардагерлерінің рухына тағзым етті. Олар майдангерлерге орнатылған ескерткішке гүл шоқтарын қойып, бабалардың қайсарлығы мен батылдығын жастарға үлгі қылды. Сұрапыл соғыс жылдары аядай ғана ауылдан 154 азамат майданға аттанып, оның жартысы ғана елге оралған. Ауылдастары жеңістің 70 жылдығы қарсаңында соғыс ардагерлерін мәңгілік ел жадында қалдыру мақсатында ескерткіш тұрғызды. Жыл сайын майдангерлер рухына тағзым шарасын өткізіп келеді. Бельгияда да сұрапыл соғыста қаза тапқан қазақ сарбаздарының қадау-қадау қабірі қалған. Осыдан бір жыл бұрын қазақстандық дипломаттар солардың алтауының кім екенін тапқан болатын. Есімдері анықталмағандары әлі де көп мұнда. Жалпы Бельгиядағы 46 бауырластар зиратына 300-ден астам кеңес жауынгері жерленген. Екінші дүниежүзілік соғыс кезінде немістер Бельгиядағы лагерлерге 20 мыңнан астам кеңес тұтқынына келіп қара жұмысқа жеккен. Тұтқында Бельгияны азат ету кезінде ажал құшқан 300-ден астам сарбаз елдің бірнеше аймағындағы бауырластар зиратына жерленген. Барлық кеңес жауынгерлерімен бірге қазақстандық сарбаздардың да жеңіске қосқан үлесі орасан екендігін білеміз. Бельгияны Еуропаны азат етуге қатысқан жауынгерлердің арқасында бүгін мамыражай өмір сүріп отырмыз. Біз мұны ешқашан ұмытпауымыз керек. Көптің арасынан қазақстандық сарбаздарды іздестіру жұмыстарының нәтижесінде еліміздің Бельгиядағы елшілігінің қызметкерлері Генктегі бауырластар зиратына жерленген мына екі қазақты тапты. Қызылордалық Нұрадин Бисеновтің қабіріне бірер жыл бұрын туыстары туған жердің бір уыс топырағын салды. Ал семейлік Уәлиев Тоғойбай Уәлиұлының жақындарынан әзірге еш хабар жоқ. Лимбург провинциясындағы Ланклар бауырластар зиратына да біздің қос отандасымыз жерленіпті. Олардың есімдері мына ескерткіш тақтаға жазылған. Наливайка Николай Васильевич 1922 жылы Алматы облысында дүниеге келген. 1907 жылғы скринингов Дмитрий Васильевичте Алматы облысы Андреевка ауылының тумасы. Қос сарбаз 42-нің қысында тұтқынға түсіп, бір жылдан соң Шталак концлагерінде ажал құшқан. Курсел Флерус қалаларындағы қорымдарда Лиховский Василий Тарасович, Янков Дмитрий Павлович есімді тағы да екі жерлесіміз жатыр. Бірі оңтүстік Қазақстан облысы Ленгер ауданы Егоревка ауылының тумасы, екіншісі Шығыс Қазақстаннан. Еліміздің Бельгиядағы елшілігі осы азаматтардың туыстарына іздеу жариялайды. Қыршыннан қиылған боздақтардың есімін, жатқан жерін анықтау жұмыстарын дипломаттар әрі қарай да жалғастыра бермек. Нұрсұлу Қасым, Бауыржан Дүйсенбекұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Бельгия. Қазақстанда 222 соғыс ардагері бар. Сондай ақ соғыс кезінде жараланған және жеңіске үлес қосқан 60 мыңнан астам адам тұрады. Ұрыс даласына қазақ елінен 1 200 000 астам адам шақыртылған. Қолына қару алған әрбір екінші қазақстандық жеңіс үшін өз өмірін қиды. Әскери қызметі үшін 100 000 қазақстандық медальдармен және ордендермен марапатталды. 500-ге жуық адам кеңес одағының батыры атанды. Оның төртеуі бұл атақты екі мәрте иеленді. 110 қазақстандық үшінші дәрежелі даңқ орденмен марапатталды. Құрметті көрермен, әзірге айтарымыз осы. Жаңалықтарымызды Telegram арнамыздан оқи аласыздар. Ұлттық арнадан ақпарат күтіңіз.